Алижандар қас кәтір. Ахмат аға, неге бүткіл жерге «это игра, ты в игре» деп жазасыз? Сіз ойын ойнамайсыз ғой? Жоқ, мен бір ойын ойнағанмын негізінде. Жалпы мен сендерде кезімде сендерден де көп ойын ойнағанмын. Сырттағы емес, әрине, компьютер мен телефондағы. Таңнан кешке шейін, а жоқ, таңнан түнге шейін, тіпті таңнан таңға шейін деген кездерім болған. Не Сол болып ойын үшін. кетті? Жалпы сол ойын үшін мен бар күшімді салдым. Тырыстым, дамыдым. Бірақ уақыт өте келе мен бір ойынның мықты екенін түсіндім. Ол ойынның сапасы өте жоғары және ережелерінде шектеу жоқ. Сендердің ойнап жатқан ойындарынан сан жетпес есе мықтырақ. Қандай? Ол ойынның мақсаты мен мазмұны бар, Жансерік. Бірде өте оңай, бірде тым қиын. Жалпы көп адам ол ойынның ережесін білсе де, жеңімпаздар өте аз. Түсінген шығарсың, Жансерік. Ол ойынның аты өмір. Бұл ойында барлық адамдар бірдей. Және сен осы ойында, Жансерік, жеңімпаз болу керексің. Сен бір кірпіш қалану керексің, Жансерік. Ал ол үшін цемент керек. Ал ол үшін не істеу керек? Ең басты уақытымда тек маған шынымен керек заттарға бөлуім керек. Күн сайын керекті нәрселермен айналысуым керек. Қайтадан құласам да, қайтадан тұруым керек. Жарайсың, Жансерік. 5 саған десең. Мен сенімен мақтанамын. Сен мықты адам боласың. Қазір қасымыздағы жақын адамдарымыз кейін болмауы мүмкін. Уақыт өте келе мен кетемін. Сол кезде сенің қасыңда болмаймын. Сол кезде сен мені ұмытуың мүмкін. Бірақ мен сені ұмытпаймын. Сен мені жібермегеніңше, мен сені мүлде жібермеймін, Жансерік. Уәде беремін. Мен сені құшақтаған жоқпын, айтпақшы. Денең қатты ғой. Кел.